Бүкіл әлемдік допингке қарсы агенттік Ресейді олимпиада және халықаралық жарыстардан 4 жылға шеттетті. Бұған себеп ресейлік допингке қарсы агенттіктің халықаралық талаптарға сай келмеуі. ВАДА талаптарына сәйкес, егер мемлекеттік допингке қарсы ұйым мәртебесінен айрылса, онда сол елге халықаралық жарыстарға қатысуға тыйым салынып қана қоймай, сол елде әлемдік деңгейдегі бәсекені ұйымдастыруға да шектеу қойылады. Ал спортшылары допингтен таза екендерін дәлелдесе, онда бейтарап спортшы ретінде жарыстарға қатысуға рұқсат беріледі. Қазіргі уақытта Ресей мемлекетінің ВАДА шешіміне қарсы спорттық төрелік сотқа шағымдануға құқы бар.